еліміздің республика күнімен ірі халықаралық ұйым басшылары құттықтады олар алаш жұрты көптеген салада үлкен жетістікке жетті деп бағалады дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының аймақтық бюросының директоры ханс Крюге қазақстан 30 жыл бұрын дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына қосылып содан бері үлкен үлесін қосып келеді деп мәлімдеді оның айтуынша 1978 тоғыз жылы алматы декларациясын қабылдаған қазақ елі алғашқы медициналық санитарлық жәрден принциптерін нығайтуда жетекші рөлге ие құрметті дектар, сіздерді республика Құрмен, шын жүректен, көніменtwthousn 2024. Бейл қазақстан дүниежүзілік денсаулық соқта үймен біргіп, алғашқы медициналық санитарлық жәрден бойынша елдердің коалициясын құру идеясы мен ғаламдық бастаманы қолға алды мақсат бүкіл әлемде стандарттарды қайта бағдарлауға қолдау көрсету қазақстан аймақтық деңгейде бастамалар көтер, басқа елдерге бағыт көрсетіп отырған жетекші ел біз қазақстанмен ынтымақтастықты мақтан тұтамыз республика күні қазақстанның ұлттық қана емес сондай ақ халықаралық деңгейдегі жетістіктерін ерекше атап өтуге жақсы себеп қазақ елі біздің ұйыммен ынтымақтастықта әркез алда келеді бұл мені өте қуантады су ресурстары энергетика мен көлік саласы сондай ақ орта жобасын іске асыру озық бастамалар гендерлік теңдік бойынша да қазақстан көп ілгері кеткен біз қазақстанды айрықша бағалаймыз